Бүгінде Фирдауси ауылындағы 141 отбасыға үкімет резервінен бөлінетін 17 миллион тенгенің 50% аударылған. Қазір тұрғындар осы қаржыға үй салуға қажетті құрылыс заттарын сатып алуда. Бүгіннің өзінде ауылдағы алғашқы 10 үйдің іргетасы қаланып жатыр. Үйінің іргетасын қалағандардың қатарында ауыл тұрғыны Музаффар Сапаров та бар. Төртінші жағдайдан кейін мына жағадан басталдық мына үй. Үй жұмыстарын, бастадық жұмыстарын, мына үй салуына, Құда қаласа мына келі жатыр, мына бетондар қойылып жатыр, стройматериалды әкелдік, ақшамыз түсті, счетымызға мына ақшалар, жартылай ақша түсті, мына 8,5 миллион, соған көп-көп рахмет, мына елге рахмет. Әзірге жұмысшылар су шайған аулаларын күл қоқыстан тазартып, құлаған үйлер мен қора қопсыларын ретке келтіріп жатыр. Бүгінге дейін ауылдағы 12 көшеден 180 тоннадан астам күл қоқыс шығарылыпты. Осы Фирдауси елді мекеніне жалпы мына көрші ел, мына Өзбекстан Республикасынан штабтар құрылып, бізге көмекке келген. Олардың жанында жұмысшылары 100 шақты адамдар жұмыс бізге 100 адам көмектесіп жатыр осы Фирдауси елді мекеніне. Одан бөлек техникалары бар. Одан да бөлек мына көрші аудан, келесі ауданнан да 30 жұмысшылар осы Фирдауси елді мекеніне жұмыс жасап жатыр. Фирдауси ауылында бұзылуы тиіс 220-ға жуық үй бар. Бүгіннің өзінде бұл жұмыстың 50% атқарылған. Қазір мамандар 80 баспананың іргетасын қалауға дайындық жүргізуде. Еске салсақ, үкіметтік комиссия мен тұрғындардың кездесуінен соң Фирдауси елді мекен тұрғындары үйлерінің құрылыстарын өздері жүргізетіні белгілі болған. Яғни бұзылған үйлердің өтемақысы тұрғындарға үкіметтік резервтен кезең-кезеңмен аударылып отырады. Азиза Мадияр, Саят Асанханов, Нарньюс.